Баршаңызға қайырлы күн, достар. Бүгін қамырын ашытпайтын өте ерекше үй жағдайында пицца дайындаймыз. Ең алдымен бір бокалымызға айран құйып аламыз. Кез келген айран түрі жарайды. Осыған жарты шай қасық ас содасын қосып жақсап араластырамыз. Көпіріп тасып кету мүмкін, сондықтан астына ыдыс қоюды ұмытпаңыздар. Үстіне ерітілген сармайды мен микроволновкада ерітіп алдым, және бір шай қасық тұз салып, тұз ерігенше жақсылап араластырыңыз. Ақырындап ұн салып, жұмсақ қамыр илейміз. Онды мөлшерден артық қоспаңыздар, және соғысқылап қамырды жақсылап илеңіздер. Сіздердің қолдарыңызға қамыр жабыспау керек, сонда жақсы иленді деген сөз. Қамырымызды екі бөлікке бөліп суала жасаймыз, яғни бізде екі пиццаның қамыры дайын болды деген сөз, және бетін жауып, демалдыруға қоямыз. Осы аралықта бетіне салатын салмасын дайындаймыз. Мен көк және сары болгар бұрыштарын және помидор, яғни қызанақты пайдаландым. Бұл қызанақты мен қыс айына арнайы осындай пицца дайындаймын деп арнайы кесіп, мұзатқышқа сақтап қойған едім. Енді қамырымызды дөңгелек пішінге келтіріп жайып аламыз. Артық ешқандай ұн сеппейміз, өйткені құрамында жеткілікті мөлшерде май болғандықтан қолдарыңызға да жайып жатқан жеріңізге де жабыспайды. Тек табаны майлайсыз, немесе пергамент қағазын төсейсіз. Астына осындай майонезді немесе кетчуп араластырсаңыз болады. Ол болмаса томат пастасында осылай қамырдың беткі бөлігіне жағып шығамыз. Енді салмасын барлығын орналастырамыз. Кез келген салма түрін, қазы, шұжық, тіпті қайнатылған ет, тұздалған қияр болса да пайдалана беруіңізге болады. Ол енді өзіңіздің қалауыңызша. Пиццаны 160 градуста 20 минутта пісіреміз. Міне осылай қызарып пісіп шығады, астын көтерсеңіздер наны қып-қызыл болып қалады. Енді осын бетіне сырды сүйіп, сыр қаншалықты көп болса сонша жақсы, осы сырды ерігенше 2-3 минутқа тағы да пешке салып аламыз. Міне пицца дайын, ыстық күйінде дастарханға отбасыңызға ұсыныңыз. Құрметті көрермендер, сіздерге видео рецепт ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдырды ұмытпаңыздар. Егер тіркелмеген болсаңыз, подписация кнопкасын басып, оның жанындағы қоңыраушаны басыңыз. Сонда сіз менің келесі видеомды жіберіп алмайсыз. Сіздермен бірге болған Үрбіш Әмір, келесі видеода кездескенше.